Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Шығыс Қазақстандағы Көкпекті ауданының тұрғындары ауыз суға зәрі. Онда құбырлар жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген. Кейбір ауылдың тұрғындары тіршілік нәрін әлі күнге дейін тасып ішіп отыр. Өткір мәселені жергілікті азаматтар мәжіліс депутатымен кездесуде көтерді. Көкпекті ауданына қарасты Самар ауылы тұрғындарының ауыз су тапшылығын тартып отырғанына жарты ғасыр. 8000-ға жуық халқы бар елді мекенге су құбыры сонау 70-ші жылдары тартылған. Содан бері күрделі жөндеу жүргізілмеген. Әбден тозығы жеткендіктен күніне шу уақыт қана су беріледі. Таңертең түсте кешке шу уақыт су аламыз. Кейде болады, енді қонақ-монақ келіп болған жағдайда одан да көбірек аламыз. 4-5 рет алып кететін жағдай болады. Су жоқ. Биыл ғана ауылға су құбырлары тартыла бастады, өйткені облысқа 11 миллиард қаржы бөлініп отыр. Алдағы уақытта аймақтағы 40 ауылды сумен қамту жоспарланған. Оның ішінде Көкпекті ауданындағы Самар, Бастаушы, Теректі, Көкпекті елді мекендері де бар. Елбасының биылғы халыққа жолдауына сәйкес ауылдық елді мекендерді таза ауыз сумен қамтамасыз ету үшін бюджеттен 100 миллиард теңге бөлініп, ол қаражат өңірлерге қазіргі кезде жеткізіліп отыр. Шығыс Қазақстан облысында да, аудандарда, ауылдарда осы таза ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстары қарқынды қазіргі кезде жүргізіліп жатыр. Оны біз аралап, көріп, жұмысымен танысып жатырмыз. Депутаттың айтуынша, мемлекеттік мүлік туралы заңға енгізілген өзгерістерге сай ауыз сумен жабдықтау нысандарын жөндеу жұмысы коммуналдық кәсіпорын құзырына өтті. Енді олар тендерсіз-ақ шаруаларын реттей алады. Яғни шағын ауылдардағы ауыз су мәселесін өздері шеше бермек. Арсыл Мадбасова, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Шығыс Қазақстан облысы. Риддердегі металлургтерге дер кезінде медициналық қызмет көрсетілмейді. Облыс орталығынан Шалғайда жатқан Қазцинкман жұмысшылары дәрігерге қаралу үшін 1,5 сағаттық жердегі қалаға қатынауға мәжбүр. Мәжілістің бір топ депутаттармен кездескен кәсіпорын қызметкерлері өздерінің проблемаларын ашық айтты. Жұмыстың сапасын арттыру үшін әлеуметтік мәселелер дер кезінде шешімін табуы тиіс деген халық қалаулылары жұмысшыларға елдегі соңғы реформалары туралы баяндады. Әрбір ауданда, әрбір кентте халықтың өзін бір нелері мәселері бар. Ол жағы су жағдайлары, жылу жағдайлары, электрқуатмен қамтамасыз ету, баған өсуі, сол күнделікті сұрақтар ғой. Бірақ та одан басқа, мысалы, жағы елбасымыздың 5 әлеуметтік бастамасы бойынша көп сұрақтар болып отыр. Кәсіпкерлерге жасалатын көмекті арттыра түсу қажет. Әсіресе қызметкерлердің әлеуметтік жағдайына назар аудару маңызды. Ақмола облысы, Ақмола ауылындағы жаңа сервис 2007 серіктестігінің мамандарымен кездескен мәжіліс депутаттары осы мәселені көтерді. Елбасының 5 әлеуметтік бастамасын іске асыру тетіктерін түсіндірген олар қызметкерлердің айтқан арыз шағымдарын да тыңдады. Жаңа сервис 2007 Целиноград ауданының индустрияландыру картасына енгізілген. Өнімдерін тек облыс көлемінде сатып қоймай, Астананың құрылыс базарларына жеткізіп отыр. Астанада үлгілі сот пайда болды. Сарыарқа аудандық соты енді жаңаша жұмыс істеу тәртібімен өзге мекемелерге үлгі болмақ. Бұл жоғары соттың сала жұмысын дамыту үшін қолға алып отырған арнайы жобасы. Мұнда бизнес процестер басқаша құрылып, фронт офистер ашылған. Сондай-ақ судья көмекшілермен электронды кезек бар. Айта кетейік, 2300 шаршы метр аумақты алып жатқан ғимаратта судьялар мен сот қызметкерлеріне арналған 41 кабинет, 13 сот отырыс залы бар. Залдары дыбыс бейне тіркеу жүйелерімен 100% қамтылған. Сонымен қатар медиатордың, адвокаттың, прокурордың кабинеті, ақпараттық дүңбіршік, екі күту залы жұмыс істейді. Үлгілі сот дегеніміз осы. Сотта, яғни халық үшін, келуші үшін жасалған жағдай, келген өтініштерді, жүгінулерді дер кезінде қабылдап, уақытылы шешіп, созбалаңға салмай, яғни ішкі процедураларды халыққа арналған жақсарту. Осыны көздеп отырмыз. Ақтөбе қаласының орталығында екі бірдей көлік өртеніп кетті. Алдымен түскі сағат 12:00-де Әбілқайыр хан даңғылында УАЗ машинасы отқа оранған. Оқиға орнына дереу 6 өрт сөндіруші және бір арнайы техника, сондай-ақ апаттар медицинасына орталығының дәрігерлері келіп жетті. Бір сағаттан соң өрт сөндірілді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Арасы 1,5 сағаттың ішінде осы Әбілқайыр хан даңғылындағы үй ауласында тағы бір машина өртенген. Қазір бұл оқиғалардың себептері тексеріліп жатыр. Төтенше жағдайлар департаментінің
өкілдері ақтөбеліктерді сақ болуға шақырып, автокөліктің электр қондырғыларын тексеруге кеңес бере. Жалпы биыл өңірде тіркелген өрт саны 15% артқан. Қызылорда облысында мемлекеттік қызмет көрсету бойынша ауыл шаруашылығы саласында ең көп әкімшілік құқық бұзушылыққа жол берілген. Бір айдың өзінде 4 лауазымды тұлғаға қатысты 6 әкімшілік хаттама толтырылды. Мәселен, Қармақшы аудандық аумақтық инспекция басшысының міндетін атқарушы карантинге жатқызылатын өнімді республика аумағында тасуға карантиндік сертификат беру мерзімі мен тәртібін бұзған. Инспекцияның басшысының міндетін атқарушыға әкімшілік айыппұл салып, сот тәртібімен 33670 теңге көлемінде. Бұдан бөлек, Жалағаш аудандық ветеринария станциясының қызметкерлері тарапынан құқық бұзушылыққа жол бергендер үшін жалпы сомасы 151515 теңгеге әкімшілік айыппұлдар салынды. Түркістан облысының Шалғайындағы Шардара қаласы мен оның төңірегіндегі 11 ауыл келер жылдан бастап табиғи газдың игілігін көреді. Бүгінде шаһардың іргесіне дейін 39 шақырым магистральді құбыр тартылып, газ тарату станциясының құрылысы жүруде. Оны салуға қазынадан 2 миллиард теңге қаржы бөлінген. Станция арқылы сағатына 50 текше метр көгілдір отын құбырларға жіберіледі. Жалпы 80 мыңға тарта тұрғыны бар Шардара ауданы облыста табиғи газбен аз қамтылған аймақтардың бірі. Қазір көгілдір отынды аудан халқының небәрі 17% ғана пайдаланады. Жаңадан салынып жатқан газ тарату станциясының арқасында енді өркениет игілігіне қол жеткізген тұрғындар саны тағы 44 мыңға өскелі тұр. Газ тарату орталығы мен елді мекендерде желі тарату жұмыстары алдағы 2 жылда толығымен аяқталмақ. Биылғы жылы қосымша осы ауданымыздың солтүстік, яғни Достық, Қызылқұм, Сүткент 5 елді мекенге газ тарту жұмыстары үстіміздегі жылы қазір уже басталды. Ендігі жылы аяғын табатын болады. Соның нәтижесінде жалпы 2021 жылдың қорытындысымен ауданның 99.4% толығымен көгілдір отынды пайдаланатын болады. Бүгін Брюссельде НАТО саммитінің соңғы күні, онда осы альянсқа мүше 29 елдің басшылары Трамптың қорғаныс бюджетін арттыру ұсынысын жиып қойып, басты назарды Ауғанстан мәселесіне аударады. Дәлірек айтсақ, солтүстік Атлантикалық одақ мемлекеттерінің лидерлері Ауғанстанда ұзаққа созылған соғысты аяқтау жолдарын қарастыра. НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг Ауғанстан қауіпсіздік күштерін қолдауға 2024 жылға дейін жыл сайын 1 миллиард доллар бөлуді үндеді. Ал Британ премьері Тереза Мэй Ауғанстан әскерін жаттықтыруға 440 қызметкер жібермек. АҚШ президенті Дональд Трамп болса, НАТО елдерін осы ұйымның бюджетін 4% өсіруді шақырып отыр. Алайда альянстың кейбір мемлекеттері ортақ қорғанысқа ұлттық табысының 2% бөле алмай келеді. Тағы бір айта кететін жайт, саммитте Македонияның НАТО-ға 30-шы мүше болып кіру туралы келіссөздерді бастау жөнінде ұсыныс жасалды. Әлемде мұнай бағасы күрт арзандап кетті. Соңғы мәліметке қарағанда, бұл энергетикалық шикізаттың бренд маркасы бірден 7%-ға жуық құнсызданып, оның баррелі 73-40 долларға сатылып жатыр. Оған Ливия үкіметінің әлемдік нарыққа мұнайды бұрынғыдан көп шығаратын туралы мәлімдемесі түрткі болған. Соңғы кездері көмірсутегінің бағасы бірнеше ай қатарынан өсім көрсетті. Дегенмен, АҚШ президенті Дональд Трамптың Иранға қайта санкция жариялауы және Америка мен Қытай арасындағы сауда соғысының күшеюі ғалам экономикасына кері әсер етіп, сұранысты төмендетуі мүмкін. Айта кету керек, Құрама Штаттар мен Қытай әлемдегі ең ірі мұнай импорттаушы мемлекеттер. Хорватия астанасы Загребте мыңдаған жанкүйер ел командасының футболдан әлем чемпионатының финалына шығуын мерекеледі. Бұл мемлекеттің ұлттық құрамасы кешегі матчта Англияны 2-1 есебімен жеңді. Хорватия тәуелсіздік алғалы оның футболшылары тұңғыш рет әлем чемпионатының ақтық ойынына жолдама алып отыр. Сондықтан Загреб тұрғындары орталық алаңда ән айтып, ұрандар тастады. Талай адам қуаныштан көздеріне жас алған. Хорватия құрамасы финалдық матчта Франция командасымен ойнайды. Ал Англия 3-ші орын үшін Бельгия құрамасымен кездеседі.
Тараз қаласында Баятына кітапханада алғашқы коворкинг орталығы ашылды. Орталық Нұр Отан партиясын Қазақстан кітапханаларының заманауи білім орталығы жобасы аясында пайдалануға берілді. Бұл бар ақпаратты тек ғаламтордан іздейтін бүгінгі қоғамдық жастарды кітап оқуға қайта тартудың бір жолы болмақ. Қазір том-том кітап толтырылған кітапханаларға жастардың көбі кіре бермейтіні рас. Кітапханадағы алғашқы коворкинг орталығы осы олқылықтың орнын толтыруға бағытталған жоба. Заманауи жабдықталған ғаламтор желісімен қамтамасыз етілген. Мұнда мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да қолайлы жағдай жасалды. Оларға арналған арнайы ақпараттық білім беру орталығы да осы кітапханадан ашылды. Орталық енді жастардың жиналып, шығармашылықпен айналысатын орын айналмақ. Бұл жерде түрлі шеберлік курстар ұйымдастырылып, білім беру семинарлары өткізіледі. Мұндай орталықтар алдағы уақытта өңірдегі барлық кітапханаларда ашылады деп жоспарлануда. Кітапхананың оқырмандарының бір жеке өзінің келіп оқырық кітап оқуына жоқ бірнеше ұжым болып келіп кітап оқуына олардың кітап оқу тек қана кітап оқуымыз сол бір өздерінің іс-шараларын ұйымдастырып өткізіп өздерінің пікір алмасуын жасап сондай үлкен іс-шараларды өткізуді жоспарлап отыр. Елбасымыздың өзі айтады ғой, болашақта кітап оқыған бала, ол интернет оқыған баладан озат дейді. Сол сияқты бізде қазір жастарға жаңашыл форматта кітап оқитын, немесе жиналатын жерлер қажет. Сол үшін осы коворкинг центрі ашылып жатқаны өте қуаныштымыз. Алдағы уақытта осы қалада, немесе облыста тағы да ашылады деген сенімдеміз. Ұлттық кәсіпкерлер палатасында кәсіпкер сөздігі кітабы таныстырылды. Оқыту жобасы палата пікірталас клубының кезекті отырысында талқыланды. Аталмыш еңбек әсіресе ауыл тұрғындарын бизнес қаржы саласында оқытуда таптырмас құрал. Сондай-ақ сөздікте кәсіп ашуда жиі қолданылатын терминдер мен сөз тіркестердің қазақша атаулары жазылған. Тіл білімі институтымен бірлесе шығарған кітап қаржы саласы бизнес мамандарына арналған. Жинаққа кәсіпкерлікке қатысты 500-ге жуық терминдер енгізілген. Сөздердің орыс тіліндегі баламасы көрсетілген. Жалпы жиынға тіл білім институты мамандары да қатысты. Қызу ой талқымен өткен пікірталас клубының отырысында палата жаңа лингвистикалық зертхана құру туралы ұсынысты айтылды. Егер тіл жоқ болса, онда біз көп дүниеден айырылар едік. Сондықтан біздің ұлт ретінде қалыптасуымыз үшін, ұлт ретінде дамуымыз үшін барлық дискурста қазақ тілі даму керек. Соның ішінде әсіресе қазіргі заман талабына сай экономикалық дискурста да қазақ тілі даму керек. Келесі ақпарат кешкі 8-де көріңіздер. Ал біздің әзірге айтарымыз осы. Аман, сау болыңыздар.